Ассалаумағалейкум, қадірменді тоғандар. Біз басы барды елтіп, зесі барды бүгілген қазақ деген қайсар елдің ұрпағы едік. Бүргенді жерге бүркіт салмаған, тастақты жерге қазы жүгіртпеген, тағамның тазасын талғап, сусынның асылын жұтқан қазақ деген бекзан халықтың ұрпағы едік. Шайтанның шайымен де, шошқаның майымен де шаруамыз болмай, сардаланың төсінде кертіп, қазы жеп, кекіріп, қымыз ішкен елдің баласы еді. Басымызға алмағайып замандар келді. Есеңгіредік, бірақ естен танбадық. Сүріндік, бірақ сұлап қалмадық. Аллаға шүкір, азаттықтың таңы атты. Ет тұтып, ата салтын құрмет тұтып, дастарханды арамастан аластап, жасап жатқан бүгінгі жақсылық көкеміздің жақсы дастарханы осы айтқан сөзіміздің айғағы. Ендеше ағайындар, бүгінгі жас жұбайлардың қуанышына арналған тойды осы күнге жеткізген Алла тағалаға шүкіршілігіміздің белгісі ретінде. Бисмиллахир рахманир рахим. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأسرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير Қазір ортамызда сөз алатын Зауытбек, Қалдыбек, Қалдан, Қарлығаш, Бибігүл атты апа аталарымызды шақырмай бәлкім орында отырып сөйлеткеніміз дұрыс шығар. Бибігүл ата, Қалдан ата, Қарлығаш жақсы көкеміздің жеңгесі екен, және Бибігүл атамыз шықсын деп тұр сіздерді. Келіңіздерге. Апалар қасында тұрмаса дейді, қызық емес болып жатыр дейді. Келіңіздер. Аталар, бес кісінің атын атадым, ортаға жетсеңіздер екен. Құрметті меймандар, құда бар, құдамындар бар, нағаштар бар, жендер бар дегенде, ал мынау біздің барымызға ортамда күткенде қыттыбі бірақсы болмайды. Ал енді сөзінің әуресінде мен тартып келген түркенімен осы дәрежеге жетті деп ешкім ойлаған жоқ. Білімдермін, ал енді мұрат қаламды деймін. Осы түткенмен өте өмірді қуаныштымай деймін. Ал енді жағымыз көрі көрі көрейін. Ал сіздерді той көру керек. Осы бір менің мақсатты басқос не алып өлім деп қойдым. Сол кезде мынау құрметті меймандар, мына шегеріген мынау біздің шаршырды ошақтың күнде шаршырып соның тойына келгенген көтеріп үйдің отырып ішіп жеңіздер жақсы сол көтерімді болып соның қайтқандарыңды жасайды. Ал жақсылық тойларын дұрыс дайындайын. Мынау баяғыда өзі
есімдікке келатынан бір ата бабамыздың бір нақыл сөзі бар еді, мен соны айтып берейін. Баяғыда дейді бір бақ, бір жас үйленген осы жастар сияқты бір жастың басына келіп қонған екен дейді бақ. Содан 80 жыл 90 жыл болғаннан кейін сол бақ мен айттым, мен сендерді осы жақсылыққа осы жаққа жеткіздім, байыттым, бақытты еттім, енді мен бір басқа бір семья, жас семьяны бар, бақытты етіңдер дейді. Сөйтсе атасы жаңағы сол үйдің қариясы 90-ға келген кісі, ойбай ендігі күніміз не болады, өзгенің бақсы бізден кетіп барсаң қалай болады деп баяғы болмаса үйдің ішінен өзі баяғы түскен жас келдің ішіп айтады дейді. Ата бақ кетеді десе кете берсін, Құдай біздің ынтымағымыздан ажыратпасын деген екен дейді. Сонда бақ айтқан екен дейді, мен қаяқта жүрмін, ынтымақтың арқасында жүрген екен ғой дейді. 90 жасымды құрап түскен келді, сол балаңмен айналайын, Құдай ынтымағы берсін, Алла осы дендерін сау болсын, Алладан не тілесе де осы Алла тілектерін берсін. Бұл енді екі дүниеде жаманшылық қоймасын, өмірлер шүбірлі болып, дендер сау болып, өсіп өне берсін. Осы тойға келген көпшілікке осы той жұқсын болсын бәрінен де. Ал осы адамыздардың сырғандарын ішімшем тойда жақсыда болдыра беріңіздер. Той той қаласын дейді. Құтақ етер бейді. Жақсылығын әжір айналайын, тойлар құтты болсын. Мынау екі жақсы бір айналайын, екеуі бақытты болсын, екеуі өсі өне берсін. Құда ертектеріне берсін. Сендер мынау көпшілікті құлқыздарын құрқын көріп, немере шөбере көріңдер, шөпшек көріңдер айналайын. Соған тілеулесін, елдерің сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Осы құдайдың берген құрықтарымыз көріп жүре беріңдер. Осы той отырған бәрімізді жұқсын. Сіздер, сіңлі, қарындас, бәрі бар. Мынау тоғыз болып үйелді. Мынау Мұрат әкесі мен шешесі бала ғой, енді туған болмаса менің балам кішкентайымнан мен бақтым, енді неше жыл болды, енді әке шешесі келдім енді. Иә, екеуі ақтықбайбаба екі құрыны қойыстан түсе берсін, екеуі бақытты болсын, аспандары ашық болсын, сіздермен күлкі етпесін. Енді ана келін болса, дана келін болса, енді мына ана келін болсын, балдары көп болсын, рахатын көрейік, бәріміз осы тойға келе берейік. Пенсияның қызығын солар көрсін. Рахмет. Қазір енді мынау тойымызға бір мұсылманшылық тойының үлгісін көрсетейік деп үйдегілері осындай бір нәрселер ұйымдастырған екен. Әр сөзден кейін мүмкін болса арасында бір қабылымды, тәлімді бейнероликтер көрсететін болып шештік. Қазір енді мынау экранға назар салыңыздар. Неге? Бұл өмірде сұрақ көп. Жауап аз. Неге өмір бойы аузынан жырып, бізге барын беріп, өсуімізді қалаған әкешеміздің қартайып, қолымызға қарап қалғанда, кейбіріміз олардың ертерек өшуін қалаймыз? Неге? Неге? Тоғыз ай өзіңді көтерген анаңның кейде бір ауыз сөзін де көтере алмайсың. Неге жерден дүние мүліктің ауырын иіліп көтеруге барлық адамның қолынан келеді, ал құлап жатқан бауырын сүйеп тұрғызуға көбісінің шамасы келе бермейді? Неге? Неге? Ақшаны ешкім далаға тастамайды, ал бауыр етіп аласын тастай береді. Неге көршіміздің аш екенін біле тұра өзіміз тойып ұйықтай береміз? Неге? Кешетек талқанда суға шылап тамақ еткен бабаларымыз бақыттау, ал түрлі тағамнан дастарханымыз майысқан біз бақытсызбыз. Неге ұлтымызда ұят болып саналса да жалаңаш жүрген қызға үндемейміз, ал Алланың бұйрығын орындап әуретін жапқан әйелді тілдейміз? Неге? Неге қысқа юбка туралы тіс жармаймыз, ал ұзын көйлекті қарындасты қаралаймыз? Неге?
неге өзге жастарға өз қалауларынша киінуге рұқсат, ал иманды қыз өз қалауынша киіне алмайды? Неге? Неге? 80% қылмыстың артында тұрған арақпен біреу той жасаса, мәз боламыз. Ал кім одан бас тартып, ата-баба салтымен адал той жасаса, атасты деп жазғырамыз. Неге егер көлікті біреу айдай алмай соғып алса, көлікті ешкім сөкпейді, ал мұсылман қателессе, адамдар дінді кінәлайды? Неге? Ақиқатты толық айтпайтын адамдар біле тұра ақпарат құралдарына сенуден танбайды. Ал ақиқаттығын бүкіл ғылым мойындаған Алланың сөзі Құранда басшылыққа алмайды. Неге? Неге мағынасыз шетелдің өлеңдерін жаттап аламыз? Ал әр әріпі даналыққа толы, Құранға тіліміз келмейді. Неге? Неге? Намазда мау жүріп мазамыз кетеді, ал кино басталғанда жарқырап сала береміз. Неге барлық мүлік иесі Алладан бақыт сұрамаймыз, ал тиын тістеген темір бақадан береке күтеміз? Неге ғашығын таңға дейін терезе алдында күтетін табандылар таң сәріде жаратушыға жалбарынып белін екі бүгуге шамасы келмейді? Неге? Неге тележұлдыздардың аты жөнін, өмір тарихын жадымызда сақтаймыз, ал адамзат тарихында ең абзал болған пайғамбар мен сахабаларының аты жөнінен бейхабармыз? Неге? Кеше итің ұры десе намыстанатын қазақ бүгін қызы босағада отырып некесіз бала тапса да былқ етпейді? Неге? Неге титтей ғана жақсылық өткен адамға біз өмір бақи рахметімізді айтамыз, ал бізге бәрін беріп, бәрін сыйлаған Аллаға белімізді бес бүгіп, алғысымызды білдіре алмаймыз? Неге? Барлық адамыз атты жаратып ырзықтандырған, тағдырымыз қолында болған Алла тағала тұрғанда адамнан немесе адамнан төмен жаралыстардан жәрдем тілейміз? Неге? Неге тығырқа тірелген кезде ғана біз Аллаға жалбарынамыз, ал Алла бізді қиындықтан құтқарса, алғысты адамдарға айтамыз? Неге? Неге? Жай мұғалімнің алдына баруға біз күндіз-түні дайындаламыз, ал ертең сөзсіз болатын Алла алдындағы сұраққа дайындығымыз жоқ. Неге? Дастарханнан алып отырыңыздар ағайындар, тойымыз жалғаса да. Ертеректе бір қария кісі баласына, шырағым ержеттің есбілдің, енді келіншек ал дейді, баласы мақұл әке дейді. Сонда әкесі, бірақ менің шартым бар, саған әйел болатын қызды мен өзім таңдайын дейді. Соман баласын ілестіріп жолға шығыпты, бір ауылдың тұсынан өтіп бар жатса, алдарынан бір топ қыз жолығады. Солар жақындап қалған кезде шал баласын жығып ап теппелепті. Қыздар шу-шу өтіп жәніне жүгіріп келеді, ойбай ата не болып қалды? Ой, мына бала дейді, менің айтқанымды істейді дейді қария. Ой, ата, сіздің ақылыңыздан алжасайын деген екенсіз, деніңіз сау ма? Айтқаныңыз деген баладан қайта айналмайсыз ба деп күліп-күліп кетіп қалады. Содан қай жерге барып сценарий бойынша баласын шығып теппелесе де естейтін сөзі осы, шаршап бір күні келе жатып тағы да бір топ қызға жолықты дейді. Әдеттегідей жығып ап қыздар жақындағанда баласын теуіп жатса, сол қыздың ішінен біреуі бұрылып қайырылып кеп қариядан неге ұрып жатқанының себебін сұрайды. Сол кезде қария тағы да мына бала менің айтқанымды істейді деп жауап береді. Сонда қыз, дұрыс ата, ұрыңыз, өзі білім істебей істегенше ұра беріңіз деп жауап қайтарған екен. Сонда мынау маған келін болар қыз екен деп ақсақал разы болып сол қызға құда түсіп баласына некелеген екен дейді ағайындар. Сол айтпақша, өзімен өзі бол, өз қолы өз аузына жеткеннен кейін әркімге үйлену міндет екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам, үйленіңдер, көбейіңдер, қияметте мен сендердің көптіктеріңмен мақтанам деген екен. Үйлену менің сүннетім, кім оны ұстанбаса, ол бізден емес деген екен. Сондықтан мінекей, ай күні жеткен уақытта тағдыры
осы күнге тап келіп тұрған екен Мұрат пен Динараның бір-бірімен табысуына. Алла осы мерекеде, осы берекелі күнге баршамызды аман жеткізді. Алхамдулилла. Ал енді көпшіліктің ішінен қазір сөздің кезегін нағашылар деген той егелерінің нағашылары Абдықас, Абдыхан, Асан, Дүйсен, Бауыржан, Гүлшира, Абдыхай, тағы да Абдыхан, Мәлік, Алхан, Мұрат атты нағашыларға береміз кәне. Сіздер қайда отырсыздар? Әрекеті сізден басқа бар ма нағашылар? Құтты болсын. Екітер бақытты болсын. Денсаулық зор болсын. Екітер бақытты болса, бізге тағы қолын көре береміз. Әрекеті. Нағашылар туралы маған бәлетер айтпай қойып, бәріңіз де жақсы білесіздер ғой. Демек, баланың азамат болып қалыптасуына, оның бойында ізгі қасиеттерінің болуына тигізер ықпалы үлкен екен. Белгілі Абай атамыздың да нағашысы әйгілі Қазыбек би болғанын бәріміз білетін шығармыз. Осындай нағашылар сөйлеп жатыр мінекей. Тағы да бар ма? Айтпайды. Келіңіз. Назира, Сауттәке, Қалаң шеше, тойларың құтты болсын, жастар бақытты болсын, аңсаған армандарына жетсін. Дастырхандан тек қана жақсылыққа жайылсын. Осы баланың қызына тоймай жүре беріңдер, немере болыңдар, отбасыларыңызға жақсы қуаныш, осындай жақсы той бола берсін. Аспанымыз ашық болып, халқымызға тыныштық берсін Аллам. Құрметті тәте, келін құтты болсын, осынша келін біздің мұратымыз бүгін ақпен қарып жанып отыр, үлкен той болып отыр. Кеше той құтты болсын, бұл сіздердің балаларыңыз емес. Тәтем, бұл тәте, келін құтты болсын, мұрат атасының баласы. Екеу бақыттары баянды болып, әрқашанда ақта сарқа жақсылыққа жайлар берсін, өсіп өнсін балалар, бақытты болсын. Барлық жақсылық тілеймін, мен осы пәтерлердің қолында оқам, осы үйдің қызымын, осы қуанышын тілектеспін. Әрқашан осы біздің жеңдеріміздің шығарықтарында той домалақ бола берсін, барлықтарымызға жұмысты болсын. Бүгіні жиені нағашына телефон соғып айтып жатыр дейді, нағашеке бір томазды шығатып алып едім қала дейді. Соны үйге жеткізіп көмектесіп жіберсеңіздер. Бақыл жиен деп шауып келіп, сонымен 34-ші этажда тұрады екен жиені. Біреуі алдынан, біреуі артынан көтеріп алып келе жатыр дейді, лифт істемейтін болу керек. Бір уақытта екеуі шаршап алайық демалайық деп отырса, жиен айтады дейді нағашеке. Сізге екі түрлі жаңалығым бар, жақсысын айтайын ба, жаманын айтайын ба деп. Жақсысында баста жиен дейді. Жақсысын айтсам, біз 13-ші этажға келіп отыр екенбіз қазір дейді. Ой, жақсы болды ар жағында, бірақ қабат тапты. Ой, енді жаман не десе, шатасы басқа подъезге кіріп кетіпіз деп айтады дейді. Сол сияқты ертеректе бір қария баласына шырағым жақсы үйленген баласы екен. Мынау үйленгені бері азып тозып жүдеп кеттің ойын қашып. Барып нағашыларың ауылына аулап қуынап қымызышып қоң жиып қайтсайшы. Оған дейін келін үйдің шаруасымен айланыса берсін деп жұмсап жіберді дейді. Содан барғаннан кейін баласы ұзағынан кетіпті. Бір апта өтіп келмей, екі апта өтіп қайтпай, үш апта өтіп тағы жоқ.
күйеу кешкен сайын келіншегі де уайымдап қайнатасын іштей жек көріп осы ғой енді жіберген қайт деп бір ауыз айтпай ма деп бірақ соны өзіне барып жеткізе алмай жас келін ғой ұятты инабатты сақтау керек сонымен қайтып жеткізем деп қапысын таппай жүрсе таңертең қайнатасы дейді қорада мал шығарып жатыр екен өріске сол көп қойдың ішінде бір кәріс ерке бар екен соған қарап ұрсып жатыр дейді әй осы сен басқалармен бірге жем жейсің басқа малмен бірге шөп жейсің бірақ қашан көрсең оңалатын түрің жоқ бірдеңеге бөлесің деп өлетін мал құсап жүресің деп сөйтсе сол ұрынбал сәтті пайдаланған келін қайнатасының қасына жүгіріп барып ата оны да біраз күнге оның мына тегенінде нағашы жоқ па екен біраз күнге жіберіп алатын деп айтады дейді сол айтпақшы нағашы деген жиеннің баратын елі аунайтын төрі үш жұртының біреуі алла айтқан дұға тілектеріңізді қабыл етсін енді мынау той бір ғибратты той болсын деп тағы да бір бейнероликті әзірлеп отырмыз әке деген кім деп әке деген кім аяқ киімін киіп үлкендігінен сүрініп жығыласың көзілдірігін тағып мен әкемін дейсің мәшинесінің кілтін қоймай сұрап алып рөлге қолың тигенде өзіңді үлкен сезінесің болмайтын сұрақтар қойып мазалайсың жұмыстан шаршап келгенде алдынан шығып маған не әкелдіңіз дейсің күннің ыстық суығы мен жол кептелістері болса да дүкенге шығып өтінішіңді орындауға тырысады өзге балалардың алдында оны мақтан етесің ал бүгін ескі мода деп киген аяқ киімін кимейсің көзілдірігіне мүлде көз салмайсың кезінде достарыңның алдында мақтанған киімдерін тұтынған заттарын мәшинесін қазір менсінбейсің жүріс тұрысын қылықтарын жақтырмайсың оны достарыңа көрсетуге намыстанасың кешіксең уайымдайды уайымдағанын саған білдірмейді телефон соқса ренжисің кеш келсең жанашырлықпен ұрсат жауап қайтарасың даусыңды көтересің үнсіз қалады сенен қорыққаннан емес күтпеген соққы алғандай әсерде қалады кеше бал едің мойнына көтеретін бүгін сен одан биіксің кеше сөздерден қателесіп әріптерді шығара алмайтын едің бүгін әкеңді сөзден шатастырып сөз қайтарасың алдын орайсың ұмыттың қанша жиренсең де ол сенің әкең балалығыңды білместігіңді тентектігіңді көтеретін бүгін оның қарттығын аурушаңдығын көтер 9 ай бойы дүниеге келгеніңді күткен еді туылғаныңда қуанышпен қарсы алып еді енді оған қабақ шытып кетуін қалау көргендігіңнің дәлелі емес болып толып өскендігіңнің белгісі емес байқа әке шешеге не істесең бала шағаң саған соны істейді адам ата анаға көрсеткен ісінің пайда зиянын бұл дүниеде көрмей өмірден өтпейді мырзахан ермахан дейді бұл кісілердің барын ортаға шығарсақ әрине сыймай қаламыз сондықтан отырып сөйлей берейік нағашылар сіздерді мен бөлек көрсекен деп тұрсам осы кісілермен бірге сөйлейді екенсіздер кәні осы қуанышты оған бәрімізді жинап отырмыз той жақсы назира мына тойларды той қыласың біріншіден тілегім дендерің сау өмірлерің ұзақ болсын мынау екі жас бақытты болып екеуі екі жаққа да сыйлы құрметті болсын екеуі бақытты болсын өмір жастары ұзақ болсын біткен босағалары берік болсын керегі де кең болсын аспандары ашық замандары тыныш заман болсын әр уақытта аман есенде осы жақында кездесе берейік жақсы тойлар өткізе берсін кезе әпше мұңды қуанышта екі бас екі жас бақытты болсын өмірі шүкір болсын әрдайым осы отырғандардың бәрі осындай жақсы тілек болсын
Екі жас бақытты болсын. Болдыңыздар ғой, ал болсаңыздар, жаңа экранға қайтадан назар аударып қойыңыздар. Сіздер үшін көрсетуге лайық деп таққан тағы да бір бейнероликті әзірлеп қойған едік. Мінеки, кеше ғана іңгәлаған сәбиің есі кіріп, ізіңе ілесіп жүр. Жұрт қатарына қосылып, жұмсағаныңа жарап қалды. Уақыт қалай жылдам өтеді десеңші. Бірақ сен үшін ол әлі нәресте сияқты. Міне, бар қиындық осында. Кейбір отбасылар бала тәрбиесінде бейқам. Бақытсыздыққа бастап жатқан зұлымдықтар сенің үйіңді де айналып өтпей ме деп қорқам. Сынған бұтақтың қисық бітуіне жол берме, саған екінші мүмкіндік берілмейді. Әуелі балаң сен туралы не ойлайды? Екеуің қаншалықты жақынсыңдар? Өмірлік бағытын дұрыс таңдай алды ма? Ол неге қызығады? Нені ұнатпайды? Достары қандай? Бос уақытын қалай өткізеді? Ең алдымен балаңның теледидармен және ғаламтормен жалғыз қалмауын қадағала. Оларға уәде берсең орында, сертіңе берік бол. Аманатшылдыққа тәрбиелейсің. Ешқашан оларды алдама. Бойынан жаман қасиеттер көрсең, шара қолдан. Есіңде болсын, балаңа жылы сөзбен ақыл айтпасаң, күшпен жазалауға хақың жоқ. Ешқашан балаңды жаман теңеулермен сөкпе. Үнемі олар үшін тіле. Әке шешенің тілегі қайтарылмайды. Бала жетістікке жетсе, артынша сыйлық бер. Олардың жүрегін жаулай алмасаң, сөзіңді өткізе алмайсың. Балалардың көзінше өз ара ұрыспаңдар. Есіңде болсын, балаларыңның көзі сенде. Сен жақсы деп есептеген нәрсе олар үшін де жақсы. Сондықтан әуелі өзіңді түзе. Оларды кешке үйден шығармауға тырыс. Өйткені кешке шайтандар таралады. Бетінен ұрма, қандай шара қолдансаң да жанашырлығың байқалып тұрсын. Балаңды шешім қабылдап, пікірін еркін білдіруге үйрет. Қазірден намазға бұйыр, әрі төсектерін бөлекте. Намаз адамды барлық арсыздық пен жамандықтан тыяды. Балаларыңның арасында әділ бол. Оның санасын Құранмен нұрландыр. Баласына Құран үйретіп, салихалы тәрбие берген атана жәннатта нұрдан тәж киеді. Баланың киімінің бүтін қарынның тоқ болуы тағылымды тәрбиенің өлшемі емес. Ұмытпа, сен тербеткен бесік ертең елді тербетуі мүмкін. Пайғамбар оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Әкенің баласы үшін жақсы тәрбие беруден артық сыйы жоқ деген. بعد الموت لا إله إلا